Өңірде өткен жылдың желтоқсан айында жеңілдетілген карантин қағидалары бір ай өтер-өтпестен қайта қатаңдатылмақ. Бұған аймақтағы эпидахуалдың күрт ушығуы себеп болып отыр. Бүгін солтүстік Қазақстан облысы қайтадан қызыл аймаққа енді. Осыған қатысты өңірдің бас санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысы жарияланды. Бүгінгі таңда облысымызда өсімен коронавирус инфекциясының 9630 жағдайы тіркелді. Оның ішінде симптомды белгілері бар 5887 сырқат немесе 61% құрайды. Және ауру белгілері жоқ 3746 жағдай немесе 39% құрайды. Тәулігіне 71 жағдай тіркелді. Оның ішінде ауру белгілері бар 50 жағдай және ауру белгілері жоқ 21 жағдай тіркелді. Алдыңғы апта мен өткен жұманы салыстыратын болсақ, 36,5% өсім байқалады. Осыдан солтүстік Қазақстан облысында коронавирустан қайта бас көтергенін аңғарамыз. Динамиканың өзгеруіне байланысты бүгін өңір қызыл аймаққа енді. Сол себепті аймағымызда қаңтардың 21-нен бастап шектеу шаралары қатаңдатылмақ. Сауда ойын-сауық орталықтарының, сауда үйлерінің алаңы 500 метр квадраттан асатын азық-түлік емес дүкендердің, жабық киім базарлары, азық-түлік емес тауарлардың жабық базарлары, жабық құрылыс базарлары, фитнес, тренажер залдары, бассейндер, спорт объектілері, сауналар жұмыстары сенбі және жексенбі күндері тоқтатылады. Бірақ дәріханалар, сауда орталықтарының ішінде орналасқан шаштараздар мен азық-түлік дүкендері демалыс күндері жұмысын жалғастырады. Ал тамақтану орындарының уақыты жұмыс күндері таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін қысқартылады. Сенбі мен жексенбіде тек тапсырыс қабылдау бойынша ғана қызмет көрсетеді. Ұжымдық, отбасылық және ойын-сауық іс-шараларына қатаң тыйым салынған. Сенбі жексенбі күндері қоғамдық көлік жүрмейді. Штаттық кесте кезінде қызметкерлердің кемінде 80%-ын 15-тен астам қызметкер қашықтықтан жұмыс нысанына ауыстыру ұсынылды. Бетпе-бет режимде кеңестер өткізуге тыйым салынады. Кеңесті онлайн өткізу мүмкіндігін болмаған жағдайда Қазақстан Республикасының бас мемлекет санитар дәрігерінің 20-шы жылғы 25-ші желтоқсандағы 68-ші қаулысының сәйкес кеңесті күндізгі режимде өткізу алгоритмін қатаң сақтай отырып осы іс-шараларды өткізуге ұсыныс жасалды. Жаңа қаулы қаңтардың 21 күні сағат 00-ден бастап өз күшіне енеді. Естеріңізге сала кетейік, өңірде ақпан айынан бастап вирусқа қарсы вакцина егу бастау алады. Дана Сәлімқызы, муниципалдық телеарна.